Bağırlar bizde jaksılık degende her kim her türlü tüsünedi. Jaksın nesine. Bir-birimize jaksılık kılamız arine. Jaksı amal isteu kerek deyimiz. Bırak olar bölünedi, olar bölünedi. Bırak jaksılıktın kaysısı jaksı ülken dengede, ülken savap bolatındağın jayında Allah Subhanahu wa Taala Bakara Suresinin 177 ayetinde bizlerge xabarın berdi. Jäne osı jaksı amalды iske asırgan adamdardı Allah Taala ayetin sonunda ва улаика хумул муттақун деді. Нағыз тақвалар солар деді. Қазір айтылатын амалдар бар, со амалды істеген адамдар жақсы амал істеп деп айта аламыз дейді. Нағыз жақсы амал істегендер, ізгі амал істегендер солар деді. Және сонымен бірге со амалды істеген асырған адамдарды тақвалы адамдар деп айтамыз дейді. ва улаика хумул муттақун. Еврей халқы олар Aqsa meşidinin kün batış jağına qarap qulşuq jasaydı. Hristiyandar kersinşe Aqsa meşidinin Qudus meşidi, ya Aqsada Qudus meşidi. Aqsa meşidinin şığısqa qaray qulşuq jasaydı. Jäne olar özlerinin jasap atqan so amallarını asıra siltewmen jetkizgiler keledi. En jaqsı jol bizdiki. Mini biz jaq qarap qulşuq jasandar dep özlerinin sol sözlerin köp aytqan Соларға жауап ретінде бәлкім жақсылық ол емес дейді. Аятта ауду биллахи минаштан ражим. Лайсал бирру ан туалу вуджухакум кыблал машриқ вал магриб. Жүздеріңді христиандар секілді шығысқа қаратып, еврейлер секілді батысқа қарап жүзденіп тұруларыңды ол жақсылық емес дейді Алла Тағала. Олар секілді осындай батысқа немесе шығысқа қарап жүздеріңді қаратып қойып Осылай тұрғандарын жақсылық емес дейді. Ол үлкен сауап қоп алып баратын амал емес. Жақсы амал дегеніміз не дейді? Алла Субхана ва Тааға осы аятта бізге көрсетті. Олякинул бирру. Жақсылық деген мынандай болады дейді. Мен амана биллахи. Біріншісі Аллаға иман келтіргендер жақсы амал істейді дейді. Біріншісі Аллаға иман келтіргендер. Демек олар Аллаға иман келтірмейінше жүздерін шығысқа қарата ма, батысқа қаратады ма? Ол жақсылық емес дейді. Оның бәрі жай бос әурешілік ертең ақыретте олардың істеп жатқандарына ешқандай бір пайдасын көрмейді. Бәлкім ең бірінші шарт иманға келу керек екен. Ең үлкен жақсылық иман байлығы бауырлар. Осы иманымыз бізді осы өмірде де келесі өмірде де бақытқа жетелейтін иманымыз. Осы иманды пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде Алла Тағала өзінің жақсы көрген құлына береді деді. Аллаға шүкір бізге Алла субхана ва тааля иман байлығын берді. Biz imanda otbasıda dünyaya geldik. Allah'a şükür bizim atanalarımız, ata babalarımız onlar Müslümanlar. Sonday Müslüman milletin içinde bizler dünyaya geldik Allah'a şükür. Ülken jaksılık ne eken? İmanğa gelu kerek eken. En ülken jaksılık özüñizge istegen jaksılığıñız, otbasıñızğa, bütkül adamzatqa istegen jaksılığın sen imanğa kelgenin. Yani Allah'a sengen adam ol adamdan eşqaçan jamanlıq çıkpaydı. Ya Allah'a sengen adam. Qazaqta söz bar, Qudaydan qorqmaganından qorq deydi. Qudayğa sengen adam ol hiç jamanşılıqqa barmaydı.